қайырлы таң қымбатты көрермен эфирде жаңа күн бағдарламасы диана бізге қонақ келіп қалыпты соны таныстыра кетейік иә ғабит мүсірепов атындағы академиялық балалар және жасөспірімдер театрының актеры Мұхиддин шынтаев театр актеры Мұхидин шынтаев жаста болса біраз белестерді бағындырып үлгерген дарын иесі мұхидин біздің студияға қош келдіңіз ә, таңғы көңіл күйіңіз қалай өте тамаша мм осы ғабит мүсірепов ә, театрының репертуарындағы қойылымдардың ә, 80 пайызының басты рөлдерін сіз ойнайды екенсіз <laughs> шаршап кеткен жоқсыз ба <laughs> жоқ әрінде шаршамаймыз өзіміздің сүйікті мамандығымыз болғандықтан өзіміздің яғни профессиямыз мамандығымыз жақсы көрген кейін махаббатпен құлшыныспен жасаймыз не негізі әрдайым мені таңдамайды жалпы бір рөлге ә, актерларды таңдап алатын режиссер бар оның ішінде ұсыныстар болады ыы ә, көркемдік жетекшілердің ұсыныстары осы адамның қолынан келеді осы актердің қолынан келеді деген ұсыныстар болады бірақ бір рөлге төрттен кейде бестен адамдар ә, актерлар ы ә, түсеміз ойнауға соның ішінен алып кете алғандар жаңағы ә, деңгейіне жеткізе білгендер деңгейіне жеткізбесе де сол жолда дұрыс жұмыс жасағандар ы иә Ұғы. мұхидин десе де осы театрда басты рөлдерді ойнағаныңызға қарамастан сериалдарда фильмдерде көп көріне бермейсіз иә біздің өзіміздің мамандығымыз театр және кино актері болғандықтан ең бірінші өнер жолын театрдан бастадық Ұғы. бірақ қазір қазір жайлап сериалдарға да түсіп жатырмыз киноларға түскенім бар Ө, біраз біраз yeah. де бар а, талғат теменовтың менің күнәлі періштем иә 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 емес бірақ сонда да фильмдерде эпизодтық рөльдер yeah. қосалқы рөлдер жалпы фильмдерде сондай рөлдерім да, бар yeah. жүрегіңізге табиғатыңызға қай рөл жақын негізі менің сыртқы түр әлпетіме қарап былай сөйлеу жаңағы жалпы өзімнің табиғатыма қарап көбінесе сондай жағымсыз кейіпкерлерді беріп жатады жаңағы режиссерлар тарапынан бірақ менің ішкі жан дүниемде ә, мен өзім мүлдем олай деп ойламаймын жалпы мысалы өзімнің ойнаған рөлдерімнің көбіне мысалы бикежан сияқты сондай рольдер кездесіп романтикә романтиктер бірақ дегенмен де өзіме ыңғайлысы болса да бірақ ар шетінде ішімде басқа да жағымды кейіпкерлерді ойнауға да құлшынысым бар және онда ойнай аламын да мхм негізі актер ә, мамандығында жүргеннен кейін әртіс ә, болсын актер болсын шеберлігін шыңдап тұру керек өйткені ә, артыңыздан тәй тәй немесе жүгіріп келе жатқан жастар өте көпа сіз өз басыңыз өзіңізді қалай шыңдайсыз театрымызда үлкен ақсақалдарымыз бар ә, талай талай белестерден өткен ол кісілердің де ойнаған спектакльдерін қараймыз өзіміз ол спектакльдерді ойнамасақ та сыртынан бақылаймыз ол кісілердің жаңағы репетиция дейміз басқа спектакльдерде ойнап жатқан репетицияларына қараймыз және артымнан өсіп кележатыр деп қарамай артымыздан өсіп келе жатқан балалардың да олардан да аларымыз бар олардың да қазіргі қоғамда жалпы бұл әлемде олардың да өзінің айтары бар өзіндік ойы бар адамзат баласы болғандықтан әрқайсымыз әртүрлі ойлаймыз олардың да ойлау қабілетінен содан өзімізге керектіні өзімізге алып отыратын жайларымыз болады негізі театрда қандай жаңалықтар болып жатыр театрда қазір алла бұйырса біздің ә, 70 жылдығымыз келе жатыр Мүсіреп театрының одан бері де қазір соған дайындықтар жүріп атыр жайлап жайлап өзіміздің ақыл үлкендерімізбен қосылып ақылдасып қалай өткіземіз деген сияқты м қазір сосын ы ә, асқат ә, маемиров ә, режиссердің қойылымымен қазір ә, тағы да жаңа жаңа спектакльдер жатыр қойылып жатыр дайындық үстінде алла бұйырса баршаңызды соған шақырамыз енді қазірше жұмбақ бола тұрсын дегенмен премьерасы болатын күндер баршаңызды театрдан көргіміз келедімхм ендеше әңгімемізді осы жерден үзе тұрып әріптестеріміз дайындаған сюжетке кезекті берейік қымбатты көрермен эфирде жаңа күн бағдарламасы бүгін студиямыздың қонағы ғабит мүсірепов атындағы академиялық жасөспірімдер және балалар театрының актеры Мухиддин шантаев әңгімемізді одан әрі қарай жалғастырайық негізі театрдың ә, залдары орындары кейде толмай жатады әрине ол жасыр емес сол кездері көңіл күйіңіз түсіп бір ә, ренжіген кездеріңіз болды ма Көрімендерге. спектакль болардың алдында залда жалғыз адам болмаса бір қыз бен жігіт отырса да біз оған ренжуге қақымыз жоқ өйткені олар театрдан театр көрігісі келіп содан билет сатып алып содан демалғысы келіп содан ой түйгісі келіп жалпы театрға дегі махаббатпен келіп отырған адам біз сондықтан әр адамның жеке басын болса да жалғыз өзім болса да көпшілікті болса да біз сыйлауға құқылымыз ә, ондай бір көңіл күйіміз түспейді жалпы біз өзіміз театрда кейде иә шынымен адамдар аз болып қалатын кездер болады ол кездерде ә, соның өзінде біздің қазақ халқының театрдан қол үзбегендігін әлі де театрға келетіндігіне біздің көзімізді жеткізе түседі сондықтан біз оған ешқандай ренжімейміз ал мұхидин отбасыңыз жайлы айта кетсеңіз айдай сұлу екі қызым бар Еңілік кәусар деген жұбайым да осы өнер жолында өзімен бірге театрда жұмыс жасайды біздің ға, қазақтың маңдайалды деп айтуға тұрарлықтай ауыз толтырып айтатындай осы бүгінгі біздің өнерге ә, қадам басып жатсақ соны ары қарай жалғастырып жатсақ сол жолды бұрын бізден бұрын салып кеткен фарида шарипова апамыздың сіңлісі гауһар шарипова жолдасым бір үйде екі өнер адамының болғаны қиын емес пе кімге қалай екенін білмеймін біреу туралы айта алмаймын жалпы өз басым туралы айтатын болсам ол тіпті менің өзімді қуантатын нәрсе бір шетінен былай өзіңнің жанұяң қашанда қасыңда болғаны екіншіден ә, мен туралы пікір айта алатын адам қасымда менің өнерім туралы менің өнерімді бағалай алатын адам ә, сахнаға шығып бір рөлді сомдасам соның кем кеігі болса, соны үйге келгенде жұмыста ы ә, бөлісіп жұмыста оны талқылау бір бөлек ал үйге келіп талқылау бір бөлек өйткені ол ащы шындықты болса да жақсы жер болса да жаман жер болса да ашықтан ашық бүкпесіз айтатын бірде бір менің яғни критикім дейді ғой жаңа күн бағдарламасында бір жақсы үрдіс бар студияға келген қонақ әрдайым ән айтып береді немесе өзінің жақсы таңғы тілегін айтады мен екеуін де айтайын онда жарайды келістік сөйтсеңіз нұр үстіне нұр болар әу бастасаңыз жайықтың ақмараларма жібек ай алтайдай Ай, әрін жеттім жадап жүдебай ай айтайын елі жағал байла кеп тұрмын ай төлегені базарбайдың ай арма жібек ай ай шіркін ай арма арма ай Бәрек келді. осы шыққан биігіміз арғырай қарай берсін Төміндемек еліміз аман болсын қашан осылай ән айтып осылай ата салған жолымен осындай орпағымызға келе жатқан болашаққа бәріне осының бәрін мұра қылып аман сау жүре берейік айтқаныңыңіз келесін. келесін. үлкен рахмет